Қытайның Шарқы Түркістан ке кішілік оқуқ тажауызчылықларға қаршы дүнияның әр қайсы шәрілердегі Қытай әлчіхана вә консулханларының алдыда намайш өткізілді вә баянат илан қылынды. Баш штабы Германияның Кёлін шәріге жайлашқан Ислам Джамиті Милли Қараш Тәшкілатының Шарқы Түркістан үшін ойғыныш, инсаниет үшін тірліш шуары асыда ұйыштырылған паалетлерді Қытайның кішілік оқуқ зұлымыға қаршы намайш өткізіш арқылық ұйғырларының енді екенлікін ихпадылды. Мәзкур тәшкілатының рәйісі Камил Әргүн, Дүссельдорфтікі Қытай баш консулхансы алдыда өткізілген намайшқа қатнашты. Шының білен бірге, Аустралиядегі Ислам Джамиті Милли Қараш Тәшкілаты Мельборндікі Қытай консулхансы алдыға жән болды. Бұ ерді илан қылынған баянатта Шарқы Түркістанның ялғыз әмәсілікі тәкітіленді вә паалетлерінің дамынышыдғанлығы білдірілді. Қаттық бейхаттарлық тәдбірлері иланған биналада тұтып тұрлыватқан Шарқы Түркістанлық балаланың әрби түзімге оқшаш қаттық башқұрлыватқанлығы білдірілді. Балалар айлысы білен пәкет айды бір қытым сынлық көріш әлейді. Ең Азия торына қабар қылышча, 1 яштан 6 яшқышы болған балала топланған бұл лагерда балала пәкетлі қытайчы сөздәшке, тұңғыз көші ейшке, хөкемет тәліп қылған киімләні кейшке вә Қытай әнәнісіге бойсынышқа мәжбүр болмақта. Қытай Ташқышлан Министерліғі Американың отыра мұсапылық ядро құралары келешімінен чекініп чықалықыдың әндіше ес қылғалықыны білдірді. Вә Америка білі Росияны қытылапланы құрылыш характерлік диалогла арқылық әл қылышқы чақырды. Министерлік баянатысы Гүншон езіқші баянатыда Американың отыра мұсапылық ядро құралары келешімінен чекінгенлікеге қарта Қытай тарапның әндіше ес қылғалықыны білдірді. Америка Венесуэлада өзіні вақытлық президент деп илан қылған Жуан Гуайдоның тәліпігі асасын инсанпарвәрлік ярдым әветмекчі. Ташқышла министрі Помпио Ақсарай дөлет бейхаттарлік мәсләтісі Болтонның сөздеріні қолыны. Шуның білен бірге, Америка муавен президенті Майк Пенс Майамида яшаватқан венесуэлықла білі өткізген паалетті Мадуроға қаршы әркет қылышының вақыт келгенлікі әқіді тоқтылып, Мадуро хакимиетіге хатимі беріш вақыт келді деді. Өзбекистан бүгіннің башлап 45 дөлетке визіні әмелден қалдырды. 76 дөлетке қарта визі ішіліні адыйлаштырды. Бұның білен бүгіннің итібарен Европа итіпақи дөлетлеріні асас қылған алда 45 дөлетінің пұқыралары визі алмастың Өзбекистанда 30 күнгіче саяхет қылалайды.